Қайырлы күн, каналға қош келдіңіздер. Мен Ақтар Бейсенбайқызы. Бүгін сіздермен ағылшын тілі пәнінен 8-ші сыныпқа арналған 3-ші тоқсанның 90-дық жиынтық бағалау ТЖБ-ны қарастыратын боламыз. Талдаймыз. Білесіздер, әдеттегідей ТЖБ 4 дағды бойынша тұрады. Listening, reading, writing and speaking. Сіздерге ұсынысым каналды жалпы видео сабақты бөлмей басына соңына дейін тыңдасаңыздар, өйткені арасында сіздерге пайдалы болатын лайфхактар айтылады, және тыңдалым, жазылым, айтылым барысында талдау арқылы үйренетін боласыздар. Яғни ол жерде жазылым мен айтылымды мен толық өзім жазған болатынмын, және сіздерде қалай жазуға болады, сол туралы өзімнің ұсынысымды айтып өтемін. Ал кеттік онда, ең бірінші бізде listening. Listen to Andrew and Rachel talking about their experiences abroad. Find who has such kind of experience. Write the name. Transcript for listening task can be found after mark scheme. So, тыңдалым емес, бұл жолы мен транскриптті қойдым. Осы транскрипт арқылы біз табуымыз керек қазір сіздермен бірге. Мен сразу жауаптарымен бірге жазып қойдым. Қазір оны дәлелін мұнда мәтіннің транскрипттің ішіне табатын боламыз. Бұл жерде тыңдалымды айтты, жалпы Эндрю мен Рэйчелдің әңгімесін тыңдап, яғни олар шетелге опыты туралы айтылады. Біз ол жерде кімнің опыты екенін біз мына жерге жазуымыз керек. Яғни felt homesick, үйді сағыну сезімі, enjoyed the old buildings, ескі үлкен зданияларды ұнатуы, like TV shows, shared tapas with friends, didn't like the rainy weather, found difficult to adjust to late dinner дейді. Ал енді сол егер Rachel болса our, Andrew болса әрпін қойып шығу керек. Негізі сіздер толық атын жазсаңыздар. Ал кеттік, онда оқып көрейік. When I was in college, I spent a semester studying in London. Сіздер міндетті түрде одновременно оқыңыздар, одновременно тыңдаңыздар. Сонда сіздер әрі оқу қабілеттеріңізді артасыздар, әрі тыңдау қабілеттеріңізді арттыратын боласыздар. I loved the lifestyle in London. During my free time, I had a lot of fun playing soccer with my British friends. Of course, they call it football over there, and I really loved the old buildings. I mean, they were really old. We don't have anything that old in the US. So that part was pretty amazing. Another thing was TV. The British have a different sense of humor, very dry. I really like it. Their shows are really funny. I'd have to say my experience was a positive one overall, except for the rainy weather. Of course, I had trouble getting used to so that. Бірден Эндрюді айтып шығайық, enjoy the old buildings айтып өтті, мына жерде. Міне, I loved old buildings дейді. Дұрыс, екіншісі Эндрю. Like a TV shows туралы айтты, Like a TV shows. Another thing was TV. Біріншісі мына old buildings ұнады, екіншісі was TV. Үшіншісі didn't like rainy weather айтты, міне, except кроме деп тұр. Кроме for the rainy weather. Жаңбырлы ауа райының басқасының барлығы маған ұнады деді. Значит, мына үшеуі бізде Эндрюдің сөзі. Қалған Рэйчелдің сөзі, сонда да бір оқып шығайық, тыңдайық. I lived in Madrid for a whole year, and I have to be honest to say that at first, well, I wasn't very happy. You see, I was homesick. I missed my family. Homesick кім үйдің сағында? Яғни Rachel екен, міне бірінші түрі. Келесі. But I love to eat, and that's what really saved me. I tried to pass those small plates of food with bite-sized portions that they serve in places all over the city. Share tapas with friends. Бізде осы Rachel болып тұр. Oh, it makes me hungry just thinking about it. And of course, tapas are meant to be shared with other people, so it is really fun. I made some Spanish friends and we'd go out
food to pass all the time, so I go to eat a lot of delicious food, and of course my Spanish improved dramatically as well. But there was one thing that was difficult to adjust to, that was the dinner was always served at a late hour. I wasn't used to eating at 11 o'clock at night. Дейді. Ал бізде бірінші листенің тапсырмасы бітті. Иә, міне өздеріңіз көшіріп алсаңыздар болады мұнда. Жауаптар мінекей тұр, иә, жалпы 6 сұрақ. Ал кеттік онда екіншісі бізде reading, оқылым. Read the text carefully. Three sentences are missing in the text. Choose from the sentence AD the one which fits each gap. 1, 3. There is one extra sentence that you don't need. Қарап тұрсаңыздар, бірден мәтінге көшпейміз, мәтіннің тапсырмасына көшеміз. Получается, мәтіннің тапсырмасы ең біріншісі gap filling болып тұр, иә. То есть, мына жерге нумерация қалдырған, бірақ мен 3 сөйлем қалдырғанда, міне бір мында тұр, екіншісі мынау тұр, үшіншісі мынау тұр. Мен просто қазір жауаптармен жазып қойғам, сіздерге түсінікті болу үшін. Бұл жерге сіздер мына астындағы 4 нұсқаның қайсысы келеді, соны мына жерге жазуларыңыз керексіздер. Желательно сіздер толық сөйлем болғаннан кейін тек қана бұл жерге нұсқаның атауын қойыңыздар. A, B, немесе D деген секілді. Міне жауаптары тұр. Ал екіншісінде бізде не істеуіміз керек? Find the words in the text which have a similar meaning to these definitions. Получается, мына жерде бір сөздің мағынасын берген, а біз сол сөздің қай сөздің мағынасын беріп тұр, мәтіннің ішінен табуымыз керек. Мысалы, бірінші мәтін былай шықты бізде. Monarch without a kingdom. This November, 100 million butterflies will drop from the sky over Mexico like autumn leaves. Сіздер өздеріңіздің оқылым дағдыларыңызды жақсартқыларыңыз келсе, міндетті түрде менімен бірге оқыңыздар және мені бір мезетте тыңдаңыздар. Сол кезде сіздер сөздерді дұрыс оқитын боласыздар. Кеттік онда. But for how long genetically modified maize could mean extinction for this beautiful butterfly, Rafael Ruiz reports. Ең бірінші сөздің жауабы шықты мына жерде. Неге extinction? Бұл дегеніміз не? Қазір жауабы арғы түсіндіресім датыр. In November, millions of monarchs fall like bright golden rain onto the forest in the mountains of central Mexico. In the silence of these mountains, you can hear a strange flapping of wings as the monarchs arrive at their destinations. И дальше жауаптар мына жерден алдық. Бұл жерге келетін бірінші жауабы келеді. In the mountains which reach a height of 3,000 meters, the butterflies are safe. Өйткені алдында бізде осы mountain туралы айтып өтті, иә, біз соны жалғастырып кеттік. Before reaching their journeys, and they have faced strong winds, rain, and snowstorms, and that they do not all manage to reach their destinations when the winters are really bad. Perhaps 70% of them will not survive. Their long journey to Mexico is thought to be one of the most amazing events in the whole of the American continent. Екіншісінде жауабы, the long journey with all its dangers begins again. деген жауабы келеді. Өйткені алдындағы сөйлемге қараңыздар. When they get there, they will stay until the beginning of April, when their internal calendar tells them that it's time to go back. The long journey with all its dangers begins again. Деген сөйлем жауабы жалғасы ретінде кетеді екен. Үшінші жауабы басындағы және одан кейінгі сөйлем жауабы белгілі болып тұр. Қараңыздар. These delicate creatures now face danger of another kind from scientific progress. In the US, millions of farms. Так, жауабы бізде получается A болды. Genetically modified maize, which is pure poison for the butterfly деген сөйлем келді. Арғара міне laboratory experiments have shown деп арғы жалғастырып кеткен, иә. Енді қараңыздар, мына жерде extinction деген сөз, ол сөніп қалған деген мағынада. Негізі мына басында белгілеп кеттік қой. Міне
butterfly, generic modifier, гмо айтып жатыр, иә. Beautiful butterfly. Ал келесі noise, wings make as they move. Яғни ол flapping. Flapping дегеніміз мынау қимылдаған кезде оның қанаттарының шуылдауы немесе шум беруін айтады. Next, what is scientist does in order to find something out? Ол бізде уже experiment. Жаңа мына жерде оны оқып кеттік, иә. Ал кеттік, онда reading осымен аяқталды, достар. Біріншісі жауаптарын осылай жазып аласыздар. 4, 5, 6 сөз. Мұны жақ санмен немесе ABC мен берсеңіздер болады. Ал келесі үшінші нұсқа, үшінші дағды бізде ол writing, жазылым дағдысы. Бұл жерде екі тарауға байланысты тақырып берілген, өздеріңіз таңдап біреуін жазасыздар. Біріншісі write a story with the title exciting adventure for your school magazine. Мектеп журналын істер керемет приключение оқиға атты тақырыпта әңгіме жазуларыңыз керексіздер. Бұл жерде 3 параграф болу керек, және параграфтың шарттары мыналар тұр. Міндетті түрде оқыңыздар. When, where, description of the main characters. Қайда болды, қашан бардыңыз, және негізгі кейіпкерлер кімдермен бардыңыз, соларды сипаттайсыз. Екінші параграфта events in the order they happen, your feelings. Яғни болған оқиғалар реттілігімен жазыңыз. Сіздің сезіміңіз қандай болды? The end of the story, сол әңгіме қалай аяқталды, соны жазуыңыз керек. Егер сіз екінші тарауды алатын болсаңыз, ол мақала жазу керек. Бұл жерде write an article about the saga for your school newsletter, Our Endangered Planet. Write 3 paragraphs using the plan below. Енді қараңыз, егер сіз мақала жазатын болсаңыз, тақырыбы сайга туралы, яғни мектеп қабырғасына. Онда тақырыбыңыз Our Endangered Planet, біздің қауіпсіз планетамыз дегенге мақала жазуыңыз керек. Оның да шарттары бар. Бірінші параграфта short information about the saga, сайга туралы қысқа ақпарат. Келесі why it is endangered. То есть endangered дегеніміз жоғалып бара жатқан жануарды айтады. Кстати, қауіпсіз деп қойған мұнда. Ways of preservation, яғни сақтау, жаңаға жоғалып бара жатқан бізде жануар сайга болды ғой, сол сайганы қалай біз жаңағыдай сақтап қала аламыз, иә? Сол туралы жазуымыз керек. Енді мен бұл жерде бірінші тарауға байланысты жаздым. Аты an exciting adventure. Енді өздеріңіз бұл жерге, яғни оқиға, керемет бір толқытатын бір оқиға, шынайы болған оқиға жазуға тырысыңыздар. Сол кездерде мақала, жалпы газетіңіз әдемі шығады. Мен енді шынайы өзімнің басымда өткізген жағдаятты жаздым, онда оқып берейін. I would like to tell you деп бастаған жақсы, желательно, не туралы айтайын деп жатыр. Жалпы оқырманға бірден түсінікті болады, ол мұғаліміңізге бірден жақсы бағалайды. I would like to tell you, кішкене тақырыптан ауытқып кетіп, басқа нәрсе жазып кетпеңіздер. Тақырыптың аясында және төбедегі тұрған шарт бар ғой, және осы шартқа қарап жазыңыздар. Сол кезде критерийге сәйкес сіздердікі жоғары бағаланатын болады. I would like to tell you about the most exciting adventure in my life. Honestly, I enjoy traveling. If I have chance, I will try to travel as much as possible. Last summer, I went to the resort with my family by name Бахчасарай near Bawo, Большалматинское озеро. It is located in Almaty city. My parents, 2 sisters, 2 brothers, and me. Деп, мына бірінші параграфтың шартын орындап кеттім. Келесі, we had wonderful days, moments with my close people there. We stayed, яғни барынша 8 сыныпқа пренің деңгейіне қарап жаздым. We stayed for 5 days and amazing, unforgettable moments in our life. We went for walking in fresh air in mountainous areas in the morning and evening, sharing our inner feelings with my dad especially. Then we went for swimming in the lake, drank Kazakh natural drinks like shbat, kumus, and danced in the evening. It was cool. We acquainted with some foreigners who came from Great Britain, and we exchanged experience. Барлық өткен шақта жазамыз, өйткені бұл уже болып қойған оқиға. Қарап тұрсаңыздар, барлық өткен шақта жазылып тұр. We were so happy and excited. So, ең соңғы параграфта бізде the end of the story жазуымыз керек. After that, we visited some beautiful places like Charan Canyon, Koktebey, and Shimbuak.
Every place has its unusual atmosphere and beauty. It was the most exciting adventure that I spent perfect time with my family in awesome places. Деп қысқа қайырдым. Осылай жазсаңыздар болады. Бұл кішкене үлгі ретінде сіздерге жазып өттім. Қаласаңыздар описание бөліміне бөлісемін тағы да, иә. Ал кеттік онда жалғастырамыз. Ең соңғысы бізде speaking level, яғни айтылым дағдысы. Бұл жерде сіздерге карт беріледі. Екінші тарауға байланысты 8 карт. Соның ішіндегі мен егер осы спикингнің карттарды описание бөлімінде түрде қалдырамын. Өйткені сіздер алдына дайындалып барғандарыңыз дұрыс. Өйткені сіздер қандай картта келетінін білмейсіздер ғой. Сондықтан барлығын дайындалғандарыңыз дұрыс. Алайда мен ішіндегі бір картқа ғана жауап бердім. Яғни сіздерге бір үлгі ретінде. Ал кеттік онда. Бірінші сұрақ. What modes of transport do you know? То есть modes of transport ол яғни транспорттың түрлерін айтып тұр. Well, there are a lot of kinds of transport like trains, planes, ships, buses, cars, and so on. Деп қалдырдым. What are the most and least safe ways of traveling? Yeah, жалпы жол жүрудің қандай ең қауіпті немесе ең қауіпсіз түрлерін қандай деп сұрап тұр. Let me think. Кішкене қыстырма сөз қолданамыз, иә. Маған ойлануға мүмкіндік бер, немесе қазір деген сияқты сөздер. The most safe ways of traveling are cars and trains, I guess, because cars are convenient and cozy to feel and make break in a halfway or even take a photo. And of course, you need to drive carefully. The least ways are plane and ship, I'm afraid, really. Деп қысқа қайырдым. Келесі үшінші сұрақ. What transport is popular in your country and why? I think bus is popular one because it's always available to go far or near place at any time. It is not necessary to wait for a long time if it is not close distance. Келесі сұрақ, соңғысы. What are the future trends of transport in your country? Electronic vehicles are getting trained in the world, and in our country is also obsessed with transporting from foreign countries, so as it has beneficial sides. Деп жауап қаттым. Міне осымен сіздерге speaking айтылым дағдысы осымен аяқталды. Сіздерге пайдалы болды деп есептеймін. Міндетті түрде жаңа сөз болса өзіңіздің кілттік сөзіңізге жалпы сөздік қорыңызға қосып қойыңыз. Сізбен бірге болған Ақтар Бейсенбайқызы. Жалпы сізге бүгінгі сабақ ұнаса, сізге пайдалы болса, міндетті достарыңызбен бөлісіңіздер. Жақсы, келесі тәжірибеде жолыққанша саламатта болыңыздар.